Покерден жарыс өткіземіз деп жалған ақпар беріп жүрген мына ойын қананың қашаннан бері жұмыс жасап келе жатқанымен қожайыны әзірге белгісіз. Бір белгісі құмар ойыншылардың апта сайын басын қосып, қаржысын қағып, заңсыз жұмыс жасауы. Тіпті залды жалға берушілердің өзін ойын қанашылар сауда дүкенін ашамыз деп сан соқтырып кетіпті. Яғни сол ойын қана мен сол ойын қананы жалға берген адамдармен бірге келісімін алып қарадық. Яғни келісімінде аталған зал жай сауда жасауға арналған зал ретінде берілген. Ешқандай ойын залына немесе тағы да басқа да бизнеспен айналысуға емес, тек қана сауда жасауға берілген. Таңға жуық басып кірген арнай жасақ сарбаздары мен қаржы полициясы ойынханадан 30 ойыншы мен 20 жұмыскерді ұстады. Сонымен қатар тексеріс басында 10 шақты ойын үстелі 1,5 миллион теңге 7000 фишка тәркіленді. Бұл жыл басынан бері Алматыда анықталып отырған 6-шы көлеңкелі бизнес. Мамандардың сөзіне сүйенсе, қорықпай қаланың қақ ортасынан астыртын ойынхана ашқандарды жазалайтын заң әлсіз. Бір жылдан 3 жыл аралығында шартты мерзімге немесе қоғамдық жұмысқа тартылады. Немесе айыппұл үлкен көлемде айыппұлдар тағайындалады. Яғни жаза соншалықты қиын емес екен ғой. Иә. Оңтүстік Астанада жыл басынан бері заңсыз ойын бизнесіне қатысты 88 іс қозғалған. Яғни әрбір 3 күн сайын құмар ойындарының бір ордасы бұзылуда. Қаржы сақшыларының сөзіне сүйенсек, бұл қылмыс былтырғы жылмен салыстырғанда 7 есеге өсіп отыр. Соған қарағанда Алматы қазақстандық Лас-Вегас деген атынан әлі арыла қоймаған сыңайлы. Арай Айып, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.